Хей, йоу! Барлықтарына сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Жанасыл. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер, достар. Өздеріңде видео атауынан түсінген боларсыңдар тегін 100 компьютер қалай алу керек екенін. Иә, мен сендерге қазір көрсететін боламын. Менде қазір бар жоғы өзімде 132 компьютер бар. Өзім қазір бұны құртып тастаймын, 99-ын. Ары қарай мен сендерге айтатын боламын, міне. Так, достар. Көрдіңдер ғой, өзі аз қалды, мінекей, короче, бүйтіп аласыңдар ғой, 1, 2, 3 дейсің да, короче, фок кетіп. Мінекей, көрдіңдер ғой, забрать награду алып аламыз. 100 компьютер біз алып алдық, достар. Енді, достар, біріншіден, алмастан бұрын арнаға тіркеліп алыңдар, комментарий қалдырыңдар, лайк басыңдар. Иә, осы видеоның астында, описаниясында ссылка тұр, соған кіресіңдер да, менің атымнан тегін 100 компьютер тегін алып кетсеңдер болады, достар. Иә, осындай тегін заттардан құр қалмау үшін менің телеграм арнама тіркеліп қойыңдар. Енді бүгінгі видеода, достар, бастамай тұрып арнаға тіркел, лайк бас, комментарий қалдыр. Бізде енді бойс болсам, типа сол сияқты событиялар көп болды. И бұларда плюс 5 па, иә, 5 сладости қосып бізге ойнатып жатыр екен, достар. Білмеймін, ё-моё, ойын что-то ема, достар, қараңдар, мынау тикпен ойнап жатыр едім, тез там толып кетті, достар. Не үшін бұлай толып жатыр? Че-то бір бәле қосылды ма режимде, сондай бір бәле өзгеріс пайда болды ма? Бүкіл режимде сондай ма? Қазір көретін боламыз, тексеріп. Бірінші алдымен аны, е, әдемі екен. Мен тиктікін жинап, по идее, оңай сияқты, безумие болғанмен де. Так, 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 ё-моё, ё-моё, о, жоқ болып кеттім ғой мен сразу. Достар, давайте енді кішкене 20 секунд күте тұрамыз. Қасындағы командаларым тащ етіп жатыр. Нормально негізі ойнап жатыр. Уже 30% қалды, 30%-ын біз уже төңкеріп, 70%-ын төңкеріп жібердік, то есть айтқанда, 30% қалды. Давай, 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 енді тез тез өлтіріп тастайық. Келесіде максимум қанша безумие өте алатынымызды көрейікші осы видеода, достар, қызық болсын. Қанша секундта өтіп тастайды екен даже, сол да қызық негізі. Мынандай событие арқылы бізде кәдімгі ульта тез толып жатыр, достар, байқағандарыңдай өздерінде. Мен шок болып тұрмын негізі, әдемі нәрсе екен бұл ульта тез толу дейтін. Аха, по идее, тез толмаса да, біз жеңе алмайтын едік, иә. Менің ойымша, Суперсел бізге әдейі жеңілдік болсын деп қосып жатыр. И ары қарай ойнап көрейік, тағы да бір катка ұрып жібереміз ба, қалай өзі? Давай көрейікші. Ал бұл сезон бітуіне уже 3 ақ күнде қалды, так что тез тез жаңағы ссылка арқылы өтіп, достар, халявалар тегін алып алыңдар. 100 гамбитпен бір ящик ашасыңдар ғой, былайша айтқанда. Иә, тез тез үлгеріңдер, так что соны айтайын дегенім. И телеграм арнама тіркеліп қойыңдар, достар, а то ұмыт, то есть осындай тегін халявалардан құр қалмайсыңдар ғой. Мә, достар, мынаны қараңдар, мынау Биби деген читер ғой мынада. Енді мынаны қараңдаршы, ё-моё, ойын қатып кетуі де мүмкін мұнда қазір. Ема, Биби деген и аны қараңдар, ё-моё, неше шарик! Мынау Бравл Старстың мод түрі болып кетті, былайша айтқанда. Ема, мына Биби дейтін жын дейді. Давайте, маған бір күшті идея келді. Мына Кольттан басқа, о, как раз өліп қалдым. Кольттан басқа бір боец алып көрейін. Менде ультасы бесконечный атыла беретін кім алсам болады? Ха ха ха, кім күшті маған? Давайте енді бір жақсы боец, Ворон ба? Давай Воронды алып көрейікші. Шынымен де, Ворон ультасымен бесконечный болып кетеді, тек өзі ультасын қосып секіре берсе. Қайда? Міне, ойбай. Давай енді Воронмен ойнап көрейік. Ал кеттік. Бір катканы Воронмен ұрып жіберсек, Воронмен жеңіп кетсек, әдемі кететін еді. По идее, Воронмен аяқтау тез болу керек. Мәндер, достар, мынаны қараңдар. Ал бізде дейтін Мортис, Мортис дейтін жынды ғой негізі. Жарғанаттар ұша беретін шығар. Мына ойын өзі, дауысы қазір лагать етуі де әбден мүмкін. Ё-моё, давай, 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 асықпай, смело, смело. Е, ма, достар, мына қараңдар, жабылып жатыр головастиктер. Давай, ал, ой, ё-моё, достар, щитін қолданған кезде анау, ё-моё, бостан босқа кетіп қалдым. Ничего, давай тез тез толтырып аламыз. Мынаны қарасаңдаршы, Мортис шыңғыртып жатыр ғой ана, базар жоқ, тикті аямай жатыр ғой, ұрып өлтіріп жатыр ғой. Ох, ол өзім өлтіріп болмады. Давай енді, Мортис өзін тащить етіп тастайтын сияқты. Соны қалсыншы, ё-моё, мына тикке жаным ашып кетті өзі. Тиктің өзі негізі былай слабый боец, одан сайын негізінде айырып жібердік. Аха, Мортистің өзі тащить етіп жатыр ғой. Давай енді мен шығамын да, қазір бір секіріп үлгерейін бетіне ультамен. Ал мінекей, достар, у болды, кеттің ғой, кеттің ғой, тез бітіріп жатыр. Қанша секунд өтті, комментарийға жазып кетіңдер, достар. Давай, давай, давай. Мен негізі бұл видеода сендерге тегін подарок беру и ящик жинау. По идее, мен 3 күннен кейін уже видео шығып қалуы мүмкін, себебі біз ультра ящик ашамыз. Сол кезде сезон соңы болады, Бравл Талкқа реакция түсіруім де әбден мүмкін. Так что видеолардан құр қалып қалмаңдар, достар. Телеграмға бәрін салып отыратын боламын күнделікті. Так что құр қалып қалып жүрмеңдер, достар. Ё-моё, охо, мынау че-то Тикте мықты бола бастады, уровень көтерілді ма? Так, менде сұрақ, достар. Бұл тек Тиктің событиясында ғана бола ма андай ультаның тез толуы и гиперзарядтың тез толуы? Қазір көретін боламыз басқа событияларды ойлап. Мен, по идее, байқамадым, басқаларын ойнадым, бірақ бұндай нәрсе болмады тез толу. Оларда кімде, Ерти ме еді? Иә, Ертида басқа болды андай. То есть айтайын қазір сендерге, тез жүгірдім ба, сондай бір. Ойбай ай, давай, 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 ей, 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 давай, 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 өліп қалмасам болды. Давайте хотя бы жеңіп кетейік осы соңғы ойын болғандықтан Тикпен бірге. Е, мамадан, охо, әдемі кетті. Как раз өлдім и пайда болды ғой. Давай енді Кольт өзін таш етіп тасташы. Ә, не, Кольт дейсің ғой. Ну, давайте, достар, жеңетін сияқтымыз, себебі бізде мықты ойнайтын сияқты балдар. Хорошо, хорошо, достар. Сендер, айтпақшы, қанша скин алып үлгердіңдер осы сезонда? Обязательно комментарийға жазып кетіңдер, достар. Охо, а, лови момент дейсің ғой мұндай кезде ше, жігіттер. Ей, мына қараңдар, мына қараңдар, мына қараңдар, мына қараңдар. Давай, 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 давай. Ай, өліп қалдым, өліп қалдым, өліп қалдым. Мына Кольт өледі ау, өледі ау. Мына Кольттың түрі опасный, достар, қашуының өзі опасно. Неғып ұзақ болып кетті че-то ойын, ұзақ болып жатыр че-то. Біздің напарнигім, то есть менің напарнигім Мортис сәл пәл лагать етіп жатыр, то есть қуып жатыр. Жаңағы Мортис мықты ойнап еді. Давай енді гиперзарядты үстіне бір секіріп алып, әкесін танытып, мә, ал. Ей, бар, ей, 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 братишка, ей, кете жаздадың ғой сен сен. Ей, давай, Мортис, сен өзің істеп тасташы до конца. Ей, давай, ей, давай, жеңейін деп қалдық. Хорош, жеңіп тасташы. Давай, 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 гиперзаряд, мә саған, мә саған. Болды ғой, достар, екі рет секірдім, үш рет ба, жеп тастадым ғой. Енді, достар, жаңағы айтқандай, Спайкты ойнап көрейікші. Спайктікі қандай болады екен? Міне, көрдіңдер ме, мен ертеде ойнадым, бірақ бұндай болмады Спайкта. Значит, үшеуінде де әртүрлі способность болады боецтерде, менің анализім бойынша. Ертида тез жүгіру, Тикта андай ультаның тез толуы, ал, ойбай, Тик ойнап кеттім ба, не мен? Мә, достар, сендерге сөйлеймін деп че-то қате басып жібердім ғой. Ё-моё, болмады, мынау қателік болды. Мен негізі кім, Спайкқа қойдым ба деп ойлап қалып едім. Ну ладно, давайте ойнап тастайықшы тағы да. Ё-моё, ей, бар, ей, мына Гавстың жынды екен. Ей, мынаны қараңдаршы, достар. Так, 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 ей, баршы, ей, саған, мә, е, ма, е, ма, не болып кетті? Ой, жынды, ей, ей, әкеңнің баласы. Давай, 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 ай, давай, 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 давай. Хорошо, достар, қазір жеңетін сияқтымыз уже. Почти бізде 10 пайызсыз, 50 пайызы қалды десек те болады. Ой, че-то Спайк несіне қатып жатыр. Айттым ғой сендерге, лагать етуі мүмкін. Е, ма, достар, мына Гавстың өзі тащить етіп жатыр ма, не болып кетті? Ей, жынды Гавс, қаш, өлесің. Ей, Гавс, ей, бұл ит деп кісін шығарды ғой иттің ше. Енді, достар, қазір біз Спайкты ойнап, анализ жасап көретін боламыз. Спайкта қазір қандай способность әсерде шығатынын көретін боламыз. Білсеңдер, комментарийға обязательно жазып кетіңдер, достар. Мен ойнап тастадым деп айтпашы. Мына безумийдің соңына таман өту қиын, мен өте алмадым ертеден ары қарай. Сендер өттіңдер ма? Оны да комментарийға жазып кетіңдер, маған қызық болып жатыр. Давай, Спайкты, по идее, тез өтіп тастауымыз керек, себебі бұл невозможно да. Бірақ невозможно безумийдан қиын, иә. Аха, ендеше бір сәл пәл қиналамыз ғой бұған, кішкене терлейтініміз бар ғой енді, көтентайымыз терлейді ау сәл пәл. Давай, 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 давай. Охо, охо, менің байқағаным, бағанадан байқағаным, Перезарядкамыз негізінде былай тез толып жатқан сияқты, иә. Дұрыс айтсам, плюс қойып кетіңдер комментарияға. И дұрыс анализ жасаған көремін. Тез толып жатыр и тез атылып жатыр. Скорость, то есть оқтың скорость тез бара ма сондай? Иә, мына, достар. Чё за фигня? Brawl Stars, Supercell. Мә, сендерге маған прикол саласыңдар ма? You are kidding me? Да? Why you are kidding me? Ну ладно, давайте, достар, нормально, нормально. Уже айыр жібердік қой байғұста. Иә, иә, сені айыр жібердік, чё там? Иә, чё там? Ай, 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 көлдөлме, давай. Енді екеулерін ақ айырып жіберетін шығарсыңдар, мен жүрмейтін шығармын сендермен. Қырылып бірге там. Мен уровеньім емес қой, жігіттер өздеріне о, о, мынау түсір. Короче, енді. Иә, достар, бүгінгі видео осылай болды. Сендерге 100 кәмпит деген ұнады деген ойдамын. Иә, бүгінгі видео ұнаса, арнаға тіркеліңдер, тіркелмеген болсаңыздар, комментарияға рахмет деп жазып кетсеңіздер, видеоға лайк басып, максимально достарыңызбен бөлісіңіздер. Ол да тегін сыйлықтан құр қалмасын. Сендермен бүгін болған мен, Жанасыл. Келесі кездескенше аман сау болыңдар.